Астаналық қоғам белсенділері мен волонтерлар Насыбай саудасының сондай-ақ вебтерді ашық жарнамалаудың жолын кесуге үлес қосып жатыр. Олар полиция қызметкерлерімен бірге рейд жүргізіп, заңсыз әрекеттерді анықтады. Президент ұлттық құрылтайдың 3-ші отырысында Насыбай таратушыларға жазаны қатаңдату туралы тапсырма берген болатын. Волонтерлер осы бағыттағы нақты шараларды жүзеге асыруға атсалысып жүр. Рейдтің алғашқы күнінде 100-ден астам заң бұзушылық анықталды. Ал мұндай өнімдерді сатпайтын өзге сауда орындарының иелері мен сатушыларына түсініктеме жұмыстарын жүргізді. Насыбай жоқ, ашылғалы бері әлі сатқан емес. Зиян, денсаулыққа зиян әрине. Я кешегінде естім, я. Насыбай сатуға болмайды екен деп естігенмін. Рейд барысында 20-ден астам адамға әкімшілік айыппұл салынды. Бір ғана Байқоңыр ауданының өзінде 100 келі Насыбай тәркіленді. Ұлт денсаулығы мен мәдениетіне кері әсер ететін жайттарға бейжай қарай алмаймыз дейді қатысушылар. Шегілмейтін темекі, снюстарды, насыбайларды жастар көптеп қолданады. Олар адамның қателесіге осындай туберкулезге алып келетінін барлығын түсіндіріп көрсетудеміз. 18 наурыздан бастап Астана қаласының 5 ауданында да жұмыстар жүргізілді. Жалпы ұсталған фактылар, жағдайлар болған уақытта 25 айық, яғни 25 айлық есептік көрсеткіш, немесе 92 мың теңге көлемінде айыппұлдар салынып жатыр. Бұл жерде тек қана әкімшілік тараптан емес, сонымен қатар қоғам белсенділері де, еріктілер де осындай азаматтар, жастар шығып бірге рейдтер жүргізуде. Волонтерлер полиция қызметкерлерімен бірге рейдтік іс-шараларды әлі де жалғастыруды жоспарлап отыр. Олар әр өңірде осындай зиянды өнімдер сатылмаса екен дейді. Еркебұлан Смадияров, Серік Қоңырбаев, 24 KZ.